Елбасы өз жолдауында өңірлерде сыбайлас жемқорлықпен күресті жалғастыруды тапсырды. Осы мақсатта облыста былтыр Ақжайық адалдық алаңы кеңсесі құрылған еді. Кейін жеті негізгі бағыт белгіленіп, арнайы топ құрылды. Жоба қалай жүзеге асуда, қандай нәтиже бермек, арна тілшісі айтып береді. Мемлекеттік билік институттарына азаматтардың сенімін арттыру, сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету жобаның негізгі мақсаты. Оны іске асыру үшін өңірде жеті бағыт бойынша білім, денсаулық сақтау, әлеуметтік қамтамасыз ету, тұрғын үй шаруашылығы, жер қатынастары, мемлекеттік кірістер мен сот және құқық қорғау органдары өкілдерінен арнайы топтар құрылды. Қазір олар мемлекеттік қызметтің 80% сандық жүйеге көшіруге мән беріп отыр. Өйткені бұл парақорлықтың алдын алудың бірден бір жолы дейді. Сондай-ақ жеңішінен жалғасушылықты болдырмау мақсатында әр саланы бақылау алып түйінді мәселелерді шешу жолдарын бірлесіп талқыламақ. Сонымен қатар біз айына бір рет сарапшы топтарын отырғызамыз. Яғни осы түскен ұсыныстардың барлығын қарап, сол сарапшы тобында қалай оны біз, мысалы, проблеманы таптық, иә? Проблеманы табу қиын емес болар. Бірақ біз қалай шеше аламыз? Жаңа айтқан, мысалы, бір келіп қалыпқа келтіру, иә, сырттарын барлығын. Ол қалай? Ол өткен белгілі бір қаражат қажет еді. Нәтижесінде бірінші кезекте біз көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің 80% электронды түрге көшіреміз. Сонымен қатар болу мүмкін жемқорлық тәуекелдерін мейлінше азайтамыз. Жоба аясында бизнес бастамаларды қолдау, кәсіпкерлерге жөн-жосықсыз тексеріс жүргізбеуді жіті қадағалау да назарда. Кіріс органдары ұсынатын барлық мемлекеттік қызметтерді цифрландыру көзделіп отыр. Сот және құқық қорғау органдары бойынша бірқатар шаралар әзірлеуді көздейді. Олардың бірі жолдарда қоғамдық орындарда бейне камераларды кеңейту, көбірек орнату арқылы патрульдеуді және тікелей байланысты кезең-кезеңмен бастарту. Топ мүшелері сондай қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру үшін түсіндіру шараларын жүргізбек. Гүлден Аюпова, Нұрлан Идиров, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.